Нұрсұлтан Назарбаев тұңғыш президент елбасы қорының атқарушы директоры Әсет Исекешевті қабылдады. Кездесу барысында қордың әлеуметтік және білім беру салаларындағы жобаларының іске асырылуы туралы баяндалды. Сонымен қатар қор жанындағы әлемдік экономика және саясат институтының қызметі жайлы ақпарат айтылды. Бұдан бөлек қордың трансформация саясында жүргізіліп жатқан жұмыстар жайы да қозғалды. Келесі жылы тұңғыш президент қорының негізгі бағыттары бойынша 125 іс-шара өткізу жоспарланған. 2019 жылы елбасы қоры 95 жобаны іске асырды. Бұл білім беру саласындағы дарынды шығармашылық және ғылымдағы жастар мен балаларды қолдауға бағытталған жобалар, сонымен қатар әлеуметтік жобалар, оның ішінде қайырымдылық шаралары да бар.